Тарихта көптеген бабаларымыз өтті. Абай, Шәкәрім сияқты бабаларымыз. Олардың еңбектерін дәріптеп, жақсы жағынан еске аламыз. Бір уақыт келеді, адамдар бізді артымыздан еске алады. Міндетті түрде. Жақсы жағынан немесе жаман жағынан. Көп нәрсе өзімізге байланысты. Сондықтан қалай еске алсын десек, соған қарай амал жасайық. Алланың сүйікті құлдарының бірі Ибрахим пайғамбар былайша дұға жасайтын. Мені кейінгі нәсілдердің тілінде де шынайы үлгі қыла көр. Яғни, менен кейін келетіндер арасында мен туралы жақсы естелік айтуды нәсіп ете көр деп Алладан сұрайтын. Енді қараңызшы, біз әр намазымызда Ибрахим пайғамбарға салауат айтып, дұға оқимыз. Демек, кейін бізді адамдар жақсы жағынан еске алып, дұғасына қосатын болса, ол Алланың берген үлкен нығметі, һәм сыйы екен.